Мәдениет саласының үздігі Айбек Бекбосын Абайдың 175 жылдығына арнап күй шығарды. Тың туынды Телғара деп аталады. Бұл атау кездейсоқ таңдап алынбаған. Абайды бала күнде Телғара деп атағаны белгілі. Күйдің күмбірі арқылы ұлы ақынның жан дүниесі, даралығы болмысы суреттеледі. Автордың айтуынша, құнды туындының өмірге келуіне 8 ай уақыт кетіпті. Шығармашылық шабыттың күш алуына Абай топырағы әсер еткен. Күйдің ұзақтығы 4,5 минут. Жеке домбырада және оркестрмен орындауға болады. Еліміздің жаңағы президенті Тоқаевтың жазған мақаласы бар еді. Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан деген. Сол мақаласында талай дүниені қайталап, қайта көру керек деп айтқан болатын. Енді Абай атамызға күй арнадық. Бейнебаян, яғни сол өзіміздің ауылда, Шығыс Қазақстан, Семей қаласы, Абай ауданында, Орда тауында түсті. Соны бұлай қарасаңыздар, сіздердің хабар арналарыңызда ширек ғасыр толған 25 жыл мерейтойларыңыз құтты болсын, соған да бір тарту ретінде алып кеп тұрмын.